Dem tartıp jatka Kettin be kalka Jar bolar jaska Jettin be kalka Sanalgan kese Sürün be kalka Kıynalgan kese Jüdeme kalka Төлебаевтың орындауында қарындасым әні болды. Әнімен сөзін жазған әнші композитор өзіміздің Қайрат Жүніс ағамыз. Аға, қош келдіңіз. Сізді көргенімізге қуаныштымыз. Қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, жақсы. Жақсы жеттіңіз бе? Жақсы жеттім. Күшті. Ән жайлы айта кетсек, қарындасыма деген ән сөзінде өзіңіз жаздыңыз. Енді бұл әнді біраз айтып жүрмін ғой. Негізі кез келген кезде осы ән туралы сұрайды. Өйткені бұл айтқанда менің өзімнің жаңағы сазгерлік композитор былай толық жатын сияқты ғой. Бірінші елге танытқан ән көп жерде айтылады, қай жерге болсаң да сұрайды. Осы ән қарындасыма, өзімнің туған қарындасыма арнаған ән ғой. Кезінде тұрмысқа шыққан кезде 80-ші жылдары шыққан ән бұл. Әлі күнге шейін айтып келеді халықтың арасында. Себебі анаға арналған, әкеге арналған әндер көп. Аға, жаңағы Асқар тау әке деп жатыр. Бірақ қарындасыма деген тым ерекше, себебі қарындастың жөні бөлек. Солай ғой аға, иә? Иә, әрине қарындасың енді ол жігіт адамға қарындасының орны бөлек болады, жақын болады қарындасыма. Десе де қанат аға, өзіңіз енді әскери патриоттық әндерді көбірек жазасыз, иә? Жалпы сондай бір әндерді жазудың маңыздылығы жайында өзіңіз айта кетсеңіз. Және қазіргі уақытта қандай әннің бір рух беретін әндер, иә? Мен айтқанда былай саналы тоғызда ғұмырымды осы тақырыпқа арнадым ғой. Негізінен әскери патриоттық әндердің несіне арнадым. Оны осы ең алғаш біздің елімізде еліміз азаттық алып егемендік алған кезде сол кезде осы ең бірінші осы әскери мысалы қорғаныс министрлігі құрылып жатты, соның ансамблі ашылып жатты. Сол кезде мен алғашылардың бірі болып осы ансамблдің құрамына кірдім. Негізі ол кіргендегі ойым осы тұғын негізі әскери патриоттық тақырыптағы әндер жетісіп жатты ғой ол кездерде. Енді еліміз енді аяғына тоқтатқан кез ғой. Сонда осы тақырыпқа мен
келип жумуш істедим саналы түрде. Осы күнге шейін біраз жинақтар шығардым. Әскердің әр түрлі әскер түрлерін алған әндерді шығардым. Соңғы уақытта негізінен фестивальдер ұйымдастырамын осы әскер патриоттық бағытта ғана дедім. Конкурстарын істейміз, жақында конкурс өткіздік. Мына қорғаныс министрінің жүлдесі үшін арнайы осы әскери патриоттық бағыттағы әндері ғана емес, әндері де бар, үш номинация болды. Сосын әскери оркестрлер ғанған, сосын тіпті мына әскери ансамбльдердегі би топтар бар ғой, бишілердің. Солардың би қоятын музыкада жетіспейді, мысалы ұлттық нақыштағы, ұлттық бағыттағы. Осында үш номинациясы бар, конкурс өткіздік, биыл бірінші рет сәтті өтті деп ойлаймын. Өзіңізден шықты, ең бастысы, иә? Өзіңіздің ойыңыздан шықты. Иә, құдай қаласа енді ол жыл сайын өтіп тұрса, бізде әскери патриоттық бағыттағы әндер де, музыкалық, инструменталдық музыкалар көбейеді деп ойлаймын. Негізі мына көрермен қауымда жақсы білетін шығар, енді әскери саладағы мамандарды көбіне біз андай өте тәртіпті, мінезі қатал деп қабылдағанымызбен, десе де жан дүниесі өте шығармашылыққа жақын болып тұрады. Себебі жаңа айтып отырған сіздің әріптесіңіз солай ғой негізі. Қай салада болсын, спортта да бар, әнге де бар деген сияқты. Негізі ол әскер адамда бірінші не алатын былай ерекшелендіретін ол тәртіп. Иә. Әскердің өткен тәртіп беруіне. Ал тәртіп бар жерде әрине. Нәтиже болады. Нәтиже болады. Иә, әрине, міндет ерлік абырой, одан кейін барып тәртіп қой. Енді саған енді бір белгілі нәрсе ғой. Иә, енді біз әскери өмірді кішкентайымыздан көріп өстік, содан кейін білеміз. Енді қанат аға, өзіңіздің тағы да бір үлкен жаңалығыңыз ол 26 қарашада өткен менің өмірбаяным үлкен, иә, осындай бір концерт. Иә. Ол менің өмірбаяным атты мен осы биыл 60 жасқа келіп отырмын, соған арнайы сол шығармашылық осындай кеш ұйымдастырдық. Кештің атын менің өмірбаяным қойдым. Бәрі сұрайды, неге сіздің ерекше қойдыңыз? Мен айтамын, енді өмірбаянымның бір несі ғой, енді былай есеп берген сияқты нәрсе ғой. Соның ішінде енді осы алғашқы әндерімде, кейінгі әндерімде жаңағы сол барасын енді қамтыдық. Конгресс залында өтті, жақсы өтті деп ойлаймын. Сол жалпы биыл өткен жылға отқанда менің өкпем жоқ. Екі фестиваль, бір конкурс өтіпті, сосын осы менің жаңағы есеп беру концертім өтіпті. Неге осы концертпен әскери әр өңірдегі әскери бөлімшелерге бір гастрольдік сапар жасамасқа? Қалай ойлайсыз? Ол енді ойда бар, негізі мен біз шығып тұрамыз ғой жиі. Біз негізі әскери бөлімдерге мысалы бізде негізі қазір мен қызмет етіп жүрген жерім ұлттық әскери патриоттық орталық қой. Ол жерде әскери ансамбль бар, әскери оркестр бар, сондай бөлімдер бар. Ол бізде жоспарлы түрде әскери бөлімдер болып тұрамыз. Жаңағы сіз айтып отырған идея ол да бар жоспарда. Енді жылды енді басталды ғой. Иә, алдағы уақытта көктемде күнжылғанда алдағы уақыттың ішінде болып отырмыз енді оның бәрі. Енді жастардың қызығушылығы жалпы әскери патриоттық әндерді шығаруда жалпы мысалға соңғы уақытта мынандай тенденция бар. Біз оны есептейміз әрине, өйткені біз сіздер телевидениеге ана конституцияны шақырғанда да есептейсіздер ғой, халыққа қызықтыратын халыққа. Сол сияқты бізде де мысалға мен соңғы уақытта байқап отырғанмын ғой, әскери әндердің конкурс өткенде де фестиваль өткенде біз мысалы бұрын әскерінде тек қана марш деп есептейтін болсақ, қазір жастарға жақын жаңағы форматтарда мен ойлаймын, негізгі оның әннің жаңағы ішіндегі бағыты несі әскери патриоттық болса, оның формасы соншалықты маңызды емес. Ол мысалға қазір мысалға Қазақстан туралы, біздің қарулы күштер туралы әртүрлі форматтағы әнді айтылады, әртүрлі формат. Сондықтан біз осының бәрін есептейміз, сіздер сияқты біз есептеп отырамыз, сараптама жасап. Сондықтан біз қамту жағынан көп жұмыстар істейміз. Мысалға біздің ұлттық әскери патриоттық орталықта немесе қорғаныс министрлігінде жастар бар деген бар, оқушы балалардың несі бар, ұйымдар бар, патриоттық тақырыбымыз. Айбын деген мысалға шаруалар өтеді. Біз яғни жасөспірімдерді қазір біз қамтып патриоттық бағытқа тәрбиелейміз. Тамаша, тамаша. Қанат аға, енді біздің бүгінгі тақырып ол еліміздің әр өңіріне саяхаттау, жалпы саяхаттаған кезде қай өңірге баруды кеңес бересіз деген секілді тақырыпты қозғап жатырмыз. Енді біз өзіңіздің суреттеріңізден байқап қалдық, біраз өңірде болған екенсіз, саяхатты жақсы көреді екенсіз. Қай өңірге баруда өзіңіз кеңес берер едіңіз? Сосын әнге кезек берейік. Мен еліміздің мысалы ешқай жерін бөлмеймін ғой. Бөліп жармаймын дейді. Бөлмеймін мысалы. Қазақстанның жері мысалы мен болмаған нем жоқ. Бірақ әрқайсысының өзінің несі саңғылығы ғой. Мысалы
барган кезде бир тың тақырыпта басын өзіңе қызықты әр жердің өзінің шежіресі бар, әр жердің өзінің тартымдылығы бар. Сондықтан енді қай жер бұйырыпты, сол жерде тұрсын деп ойлаймын сізге. Ендеше Қанат Қайрат ағамыздың орындауында тамаша ән сахна төріне өзіңізді шақырайық. Микрофонды сізге алып берейік. Енді біздің қашан да ауылға тартып тұратынымыз бар ғой, иә? Әнде сол жайлы. Ал. Сол үшін аға. Жүріңіз. Төр өзіңіздікі. Әнің аты ауылға сағыныш. Енді шын мәнінде ауылыма арнаған әнім, мысалы осы кештерімде орындадым ғой осы әнді. Сондықтан ауылға сағыныш. Ал, тамаша. Ал, қымбатты көрермен қабыл алыңыздар. Кернеп жанымды тербеп жетемін саған ауылым бауырға басшы құшағыңдашы келемін саған ауылым бал күнім өткен мәңгілік көктем алыстықсың туған ауылым қарсы алған жарқын айналдым халқым о менің туған ауылым құсаның жұмақ ұшайын құрақ о менің ауылым о менің ауылым атамның көзі анамның өзі қайранда менің ауылым мекенім туған қозылақ қуған менің ауылым елжіреп сезім мөлдіреп көзің қасып құшатын бауырым аңсап бір кейде өсіп бір күйге алып ұшатын ауылым көз көргендердай бір жүргендерді Сағындыратын ауылым Алтыны мекен, аяулы мекен О, менің туған ауылым Жұлсаны жұмат, ұшайын құрап О, менің ауылым, о, менің ауылым Атамның көзі, анамның өзі Қайранда менің ауылым Құған қайранда менің ауылым Ұшайын құрап, о менің ауылым, о менің ауылым Атамның көзі, анамның өзі, қайранда менің ауылым Мекенім туған, қозылақ қуған, қайранда менің ауылым Мекенім туған, қозылақ қуған Қайранда менің ауылым. Ой, тамаша. Ән арқылы ауылға саяхаттау деген осы шығар. Осы, Қайрат аға, иә? Тамаша. Әскери патриоттық бағытындағы әндер қоржыны тола берсін деген тілекпен біз өзіңізге алғыс айтамыз. Ел қорғаны болып жүрген азаматтар әрдайым ел биігінде болсын деп біз алғыс білдіреміз. Тамаша. Қымбатты көрермен ұлттық арна қосылып отырсын өздеріңізге ұсынар қызық әлі алда.